Ya өздеріңіз жаңағы анонста көргендей бүгінгі эфир енді кеше айтпақшы өзіміздің бұрынғы қатысушы қымбат есімді аруымыз біздің Шерхан Батырға үміткер болып келген еді. Қалай жалғасып жатыр барлығын алдағы уақытта білеміз. Ал дәл қазір құрметті көрермен өздеріңізге әдеттегідей ойынымызды айтқымыз келіп отыр. Біздің қатысушылардың көрсететін 5 белгісін арнай посттың астына бірінші болып рет-ретімен жазған 3 адамға кереметтей сыйлық, кереметтей бокс, бұл бокс анау-мынау емес, жай ғана емес, бұл жерде 2 адамға билет бар, 27 қазан күні өтетін, яғни Алматы аренада, үлкен Алматы аренада өтетін қарекет қоры ұйымдастырып жатқан концерт болады. Сол жерде 6 жылдық мерейтойға орай ұйымдастырып жатқан үлкен шығармашылық кеш болады. Сол себепті 27 қазан күні егер де сол Алматы аренадағы үлкен концертке 2 билет ұтып алғыларыңыз келсе, міндетті түрде қатысушылар көрсететін 5 белгіні арнай посттың астына жазып кетіңіз. Және де бұл жерде не үшін 3 бокс десеңіздер, 3 адамға бірдей ойнатамыз. Яғни 3 адам бірдей қатарынан жазып шықса, бірінші алғашқы 3 адамға осы бокстарды сыйға тартамыз. Ішінде 2 адамға сыйлық бар, яғни ертең болатын концертке сіздер 2 тегін билет ала аласыздар. Ойланыңыздаршы, қандай керемет бұл жерде. Ішінде және сыйлығы бар. Енді әдемі бокс былай айтқан кезде. Енді қарекет қоры деген өздеріңіз білесіздер, қайырымдылық қоры. Бұл бір сол қайырымдылық қорына 6 жыл толған екен, сол мерейтойға орай ұйымдастырылған мықты концерт болайын деп отыр. Ал және де басты бұл жердегі мақсат, сіздер ұтып алу үшін шарттар бар. Қатысушылар көрсететін 5 белгіні арнайы постына жазасыздар. Және де біздің қосылайық парақшасына міндетті түрде тіркелген болу керексіздер. Бірінші белгі Шерханның қолында. Кәні не деп тұр Шерхан? Жетістікке шүкір. Жетістікке шүкір. Анамнау іштен айтпайсың ба? Шабыт болмай тұр ма Шерхан? А, жарайды. Иә, көңіл күйі жоқ. Не үшін Шерхан ортаға кел, қымбат, барлығымыз отырып, төрт көзіміз түгел сөйлесейік. Келіңіз ортаға. Қандай ғажап иіс, шат, шат, шат тұйылмағанес. Қандай ыстық жүрегімен сүйіс, созылған кірпіңнен күш. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Я жаңа кішкене айтып қалдыңыз ғой, көңіл күйі жоқтау сияқты деп. Жоқ, наоборот, бүгін кішкене өз-өзіме келіп, жақсы настроениемен отырмын. Жаңағы біздің Сұлтан Бенттің орындауындағы жүрегіңді жұбатуға арналады бұл әнім деген ән сіздің жүрегіңізді жұбата алды ма? Жоқ, ән жұбата алмайды ғой негізі жүректі. Мүлдем ба? Жоқ. Мысалы мен бір көңіл күйім жоқ кезде ән тыңдаймын да, кішкене өзімді өзім сабырға шақырып, ашуланып тұрсам бірден сабырға шақыру үшін сондай бір керемет әндерді, сөздерін тыңдап өзімді басамын. Сол тараптан сұрақ қойғаным ғой. Мен негізі наоборот ән тыңдасам одан ары мен махаббатым ашылып кететін сияқты. Мұңайып кетесің. Сол үшін де тыңдамауға тырысам, бірақ тура келіп тұрғаннан кейін түспатыс амал қанша. Амал қанша деп сенде сезімге беріліп кеткенше сонда ұмталмай жүрсің бе әлі? Жоқ, енді ол ұмыталмағадым деген сөз емес, просто бәрібір өміріңе тұспа-тұс келіп тұрған нәрселерді барлығы, енді оған еш нәрсе істей алмайсың ғой сен. Иә, бірақ енді қатысушылардың ойы да біздікімен бірдей болады деп ойлаймын. Неге? Өйткені сізді бір расымен де тағы да енді осы түнген айтсам ренжисіз ғой, біз сізді қинап шығарғандай шығарамыз, қинап отырғызғандай отырғызып қоямыз. Неге? Бізге ғана емес, көрермендерге де солай көрінеді. Бізге ылғи жазады, неге сіздер Шерханды қинап ұстап жүрсіздер? Сіздерге де солай көрінеді ғой, иә? Иә, негізі орынды шығар солайынан көрінгенше. Білмеймін, сөйтіп енді ойлағандары мүмкін орынды шығар, әркімнің көзқарасы әртүрлі ғой. А мен қалай бар солай жүрмін да, негізі ешқандай жасандылық танытып, жоқ мен ойбай деп андай маска киіп алып үйтіп жүре алмай жатырмын, қолымнан келмей жатыр. Ал кешегі Расулбекпен болған мәселені шештіңіздер ме? Иә, оны сөйлесіп шештік. Расулбек, микрофонды алсаңыз. Ассалаумалейкум, қайырлы күн баршаңызға. Алла тағала бүгінгі күнге сәттілік, бір береке берсін. Негізі иә, Шерханмен болған мәселені өзіміз жеке дара шешіп алдық. Бейбіт тұр дедікші, барлығы дұрыс негізі. Иә. Оңынан болса болды әке. Жақсы. Иә, енді анау бастапқыда да балалармен келіп сөзге келіспей солай жүрді ғой негізі. Мен ол кезде ешқандай бір не істеген жоқпын.
барлык адам бир ортага келгенден кийин басында үйрөнүп алмайт деп ойлойм. Сондай бир түшүнбөстүк болуп, кеше адемы түрде жигитче битип сөйлөшүп чечип алдык деп айта алам. Я. Дурус болду. Оңдон болсун. Нурсултаныңыздар. Не болду Нурсултанга? Я пикир айтам дейди. А пикир айтам деп коймай атырмы? Кайрылуу күн калайсыздар. Өтө керемет болуп турусуздар, я. Басы ичинде түшөт экен ана кийимдериңиз. Биримде сыяктымасыз. Шерханды кеше көрүп атырк да энди әлеуметтик желин баарын битип энди көрөмүз ғой кешке отурсак кымбат пен Шерханның фото видеолары деген чирешүр көп каптап кетти да. Мына әр 10 метр сайын TikTok түшүрүп кеттим ба бир нерсе кылды. Ол нерсенин баары бир кадимдей бир махабат жөнүндө бир сондай бир видео өлөндөр менен арналган видеолор бар. Онун баары калай? Я калай экенин биз кымбаттын өзүн чакырып алып сөйлөсөйк, кымбат келиңиз. Саламатсыз ба, кымбат ханым, кош келдиңиз. Саламатсыз ба, кош көрдүк. Көңүл күйүңүз калай? Ау? Тынчтык ба, жигиттер, не болду? Жигиттер, ой жалганай, дима не дейт? Жок, жаманай деп жаткан жокпуз энди. Жок, жалганай деп эсип калдым. Энди жылтыраган санын сал жапса экен дедик да. Жапкан чыгар энди бир. Жылтырап турган жок кой? Онда бити Димаш. Неге карап отурасыз эле, маган ба? Сөзү бар орто болот. Жалпы кездеси болду ма кеше? Я, негизи кеше энди келди. Өзүмдөк баарлык көрөрмендер де айтып жатыр го, сен өзүң битип агасыңдар, келисип агасыңдар. Фото видеолоруңа карасак, бир кадимгидей махабат сыяктысыңдар депчи. Энди биз тааныш адамдарбыз. Я. Кадимгидей биз сырласып, сөйлөшкөн, жакыныраак билетин деп айта алам. Бирок бир шама убакыттай мен энди Акбота менен ара катынаш кургандан кийин блайндан ашып сөйлөшпөй, аралашпай кеттик. Негизи оган дейин мен кадимгидей жакын адамдардын бири болгон. Жалпы кездешүү кеше болду. Арине болду. Жана Нурсултан видео каптап кетти деп жатыр го. Жалпы биздин азыр көрөтүн видеого көңүл аударсын. Содан кийин Айбек, Айбектин үмүткери, сосын Касымхан. Бесөөбүз тамактанууга бардык. Содан кийин чыгып өзүбүз сүйрөндөп кайткан болатынбыз. Негизи булай барлыгы жакшы. Бирок да энди калай айтсам болот. Шерхан менен алдындары ошол жерде отурган кезде экибиз сүйлөшкөн болатынбыз, билишкен болатынбыз да. И сол кезде мен кичине булай айырмашылыкты сездим да. Когда Шерхан адамды унатады и когда адамды унатпайды. И сол жагы кичине айырмашылыгы сезилди да. Бурундары кичине башкача болатын. Энди балким осы ара катынас, осы жакында болгон ара катынас бир влияет эткен чыгар деп ойлойм. Асерин тийгизди. Асерин тийгизди. Жалпы Шерхан өзгерген сонда, э, сиздин айтууңуз. Шерхан өзгерген, я. Энди дурус жагына ма, дурус эмес жагына болуп турма? Энди билмейм, дурус жагынан ба, дурус эмес жагынан ба, просто кичкене калай айтсам болот, кызыгуучулукту көргөн жокмун. Сизге карай. Я. Жалпы үмүткер күтүүгө али кичкене дайын эместеу сыяктуу да. Басынан ашып алганыбыз дурус болор, өйткени мен мына жакта келип отурмун, убакыт куртам, халык көрүп отур дегендей. Сондуктан кеше негизи Шерхандын өзүнөн да ашып сурап көрдүм, бирок кичкене сүйлөшүүдөн сол именно такырыпка сүйлөшүүдөн кичкене кашкандай болду. Неге каштың, Шерхан? Энди жана энди көбүсү да айтып жатыр го, Алмира ханым да айтып атыр, сиз кыйнап чыгарган сыяктымыз, кыйнап жүргөн сыяктысың деп. Жок, эч кандай да кыйналып жүргөн түгүм жок, кымбат. Сен мени я бурун билет чыгарсың, бурунгу әр адам бир убакыт өтө келе бир өзүнө керегин алып, коёт нерсесин коюп, өзгөрөт нерсесин өзгөртө жатат го.
сол ішінде кезінде ашушаң сондай бір айқайлап енді мен сондай бір арғатнаста болмасам да қазір сәл өзгергендігім бар. Ол деген арғатнаста кішкене үндемей қоя салу, көп сөйлемеу сондай нәрселерді үйрендім де енді өзіме керектісін алдым десем де болады. Сол үшін ғой қымбат кішкене түсінбей жатқаны. Атак саған деген қызығушылығым болмаса оны мүмкін басқаша көрсететін бедім, или өзіңе ашып айтатын бедім, осындай осындай деп. Жоқ, барлығы дұрыс, өз орнымен әдемі деп айта аламын. Сіздер мен сәл түсініңіздер, Құдай қаласа, енді өз-өзіме енді келіп жатырмын деп айтырмын ғой. Барлығы артта, артта қалды, бәрі жақсы деп айтамын. Қоса кетсе бола ма, Альмира ханым? Ассалаумағалейкум, бәке. Саламатсыз ба, Альмира ханым? Өте бір андай көрікті болып тұрсыз. Ой, рахмет. Көпілігіңіз әдемі екен өте. Иә. Енді Шерханға келетін болсақ, қымбат енді жаңа сөзінде айта кеттің ғой, ол арақатынас жайлы сөйлескісі келмеді деп. Негізінде жаңа бастамағыдағы арақатынаста бұрынғы арақатынас туралы сөйлескен дұрыс емес деп ойлаймын негізінде мен. Негізінде сендер арақатынаста бастағаннан кейін тек алға қарай ұмтылу керексіңдер деп ойлаймын. Және де Шерханға келетін болсақ, жаңа өзгерген деп. Шерхан өзгерген расымен. Шерхан кәдімгідей анандай есейген. А бұрынғыдай анандай бүйтіп пен жастық шақпен кішкене ұшқалақта бәріміз ұшқалақ болдық қой енді жасыратынымыз бар. Қойды дейсіз ғой. Қылтың сылтыңды қойды дейсіз ғой. Қылтың сылтыңды қойып қазір мен салмақты өзіне не керектігін білетін Шерханды қана көріп жүрмін болғаны. Жоқ жауап бере кетейін. Негізі мен алдыңғы арақатынастан сөйлесуден қашты деп айтып жатқан жоқпын. Жалпы осы арақатынасқа келген кездегі қалай айтсам болады. Сол алдыңғы арақатынастың влиянияси туралы сұрайын дедім да мен. Сен қазір қалай болады? Сен мен көріп тұрған жоқпын ол затты деген сияқты айтып едім. Сол нәрседен жоқ, олай емес деген сияқты бүйтіп кішкене қашқақтап сүйіп сөйлесті. Олай ғой, Мәскеу бірден салынған жоқ. Сондықтан қазір сен сәл асығып отқан сияқтысың. Алда әлі бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Мен де осы жерде қоса кетсем бола ма? Саламатсыздар ма? Енді қазір сыртта не көріп отырмыз? Басында енді таныстық үстінде болдыңыздар, бір-біріңізді жақсы таныдыңыздар ғой. Басында болмаған нәрсе кейінде болмайды деп ойлаймын саған. Шерхан, сен өзің де іште біліп тұрсың ғой. Тартылыс жоқ, болашақта жоқ, сен оны прекрасно білесің. Сол үшін мен ойлаймын, қызында уақытын алмай осы жерден тоқтата салу қажет саған. Біз таныстық үстінде болған жоқпыз. Енді бәрібір білесіздер ғой, сол кезде де Шерхан есіміңіз қымбат қой, қателеспесем. Енді таныстық үстінде болмасаңыздар да бір әмпай жампай дей ма, не дейді? Сондай болған ғой орталарыңызда. Иә, бұрында ол кезде Шерхан Ақботамен арақатынаста еді. Сол кездерде Ақботаның көбірек кішкене түсінбей қалатын мәселесі Шерхан мен қымбаттың жақын бір-бірімен араласуы еді, иә? Бір-бірлерімен айнаның алдында болсын, бірге видео түсіріп, екеуі TikTok-тар түсіріп, немесе жаңағыдай жақындап, бір қалай айтсам екен, сәл екеуінің арасынан жылуды байқап, Ақбота ылғи ренжитін еді. Негізі бүйтіп ойланасың ғой, шын мәнінде кезінде мен қымбатпен Ақбота келмей жатып та бүйтіп сөйлесіп, сырласып жүретін едік қой жаңа айтқандай. Ақбота келгеннен кейін полный жүректегі басқа ойлардың бәрін сырып тастаған болатын. Одан кейін мен жоқ, кейін де арақатынасқа келгеннен кейін менде сондай нәрсе болды да, и одан кейін сөйлеспей кеткенбіз. Тағы да айтамын. Бірақ негізі қымбатты мен бұрындары кішкене де болсын мойындаймын, симпатиям болған кезінде қымбатқа деген. Ол кезінде болған симпатия болашақта да ашылады ол. Кәдімгідей сезім. Мен өзім сондай нық сеніммен кәдімгідей жалғастырып, сөйлесіп, сырласып жүрміз ғой, дұрыс қой? Жоқ, Ақбота келген кездерде де Ақбота ылғи ренжуші еді ғой. Өшір мынаны, сен қымбаттың сторисінде не істеп жүрсің? Менің есімде. Ақбота дұрыс қой, иә? Ылғи сол. Ал сен қазір мына жақта Ақбота мені тыңдашы, мен сен келгелі қымбат барлығын ұмытып кеткенмін дегенді келтіріп жатсың да. Жарайды енді Ақбота естідім оны. Эфирге шыққан сайын қымбат ортамызда жүретін еді ғой. Бұлардың арасында әмпай-жампай емес, даже жүруде отношение болған ғой. Негізі маған осы Шерхан соңында айтқан болған. Не болған дейді? Отношение болған қыз бен жігіт ретінде. Енді мен қазір айтқым келіп тұр. Бұрынғы отношениялардың өрбімей қалды ғой. Енді осы сезонда, осы жылы өрбейтін шығар. Сәттілік тілеймін. Әумин. Негізі екеуің сырт көзге әдемі жарасасыңдар. Шынымен. Мен мына жерде қымбатқа сұрақ қоя кетсем рұқсат па, Альмира ханым, Бауыржан мырза? Енді мына жерде мен тікелей бір сұрақ қойғым келіп отыр да. Жалпы кейбір қыздардың жүрегінде Шерхан болса, оған көзқарастарыңыз қалай? Енді оны айтпасақ та кім екені барлығы біледі деп ойлаймын. Кеше енді Заринамен кішкене түсініспеушілік бір соның бір айналасында болған сияқты да негізі, менімен ше? Иә, айта кетейін, негізі
Енді Зарина деп жатыр ғой. Заринаның жүрегінде Шерхан болса, ол Заринаның тікелей өзінің проблемалары деп ойлаймын. Шерханның оған қатысы жоқ. Шерханның жүрегінде Зарина болмаса болды да. Альмира ханым, айтып жіберіңіз, пожалуйста. Расул, неге ондай пікір және де сіздер сонда Шерхан үшін ұрысып қалдыңыздар ма? Мен түсінбей отырмын. Енді оны қалай айтсам екен енді? Жалпы қалай да солай? Қазір кеше екеу сізге келіп қалды ғой. Сосын енді Шерхан қатты шулады. Иә, қандай Шерхан үшін ұрыс болған барлығын жарнамадан кейін білеміз, құрметті көрермен. Жарнамадан кейін Заринаның жүрегінде расымен де Шерхан ба деген сұраққа жауап аламыз. Көрермен, сіздердің тағы естеріңізге сала кетейік. Қазір сіздер белгі жазып жатып, арнайы осы керемет бокс ұтып алуға болады. Себебі бұл Қарекет қорының қайырымдылық концерті 27 қазан күні сағат 19:00-де, яғни кешкі 7-де Алматы аренада өздеріңіздің сүйікті әнші ұлдарыңызбен керемет концерт болғалы жатыр. Сондықтан да қапы қалмаңыздар, барыңыздар. Сіздерді осы керемет концертке билет ұтып алуға мүмкіндік бар. Ол үшін арнайы берілген белгі біздің кімнің қолында? Регина қолында. Регина қандай белгі? Өткенге салауат, алып қашқан үшін Нұрсұлтанға бір шапалақ. Жақсы. Жаңа қай жерге тоқтады? Зарина айтпақшыта, иә. Расулбек айтады. Сіздің жүрегіңізде Шерхан бар секілді. Кешегі біздің дауда сол Шерханға байланысты дедім ба? Түсініксіз болды сөздер. Екеуі кеше сізге келіп қалды ғой. Неге сөзге келіп қалдыңыздар? Кім үшін немесе? Білмеймін мен кім үшін болғанын, просто екеуінің арасында болған нәрсе Шерхан қатты ашуланып кетті ғой. Соны Расулбекке енді бір екеуінің де бір-біріне зиян тиіп кетпесін деп Шерханмен сөйлеспедім, мен сөйлескім келген жоқ. Расулбекке барып айттым, досым ғой, сен Шерханға ортаға шыққан кезде ештеңе айтпай қой дедім да, зияны өзіңе тиіп кету мүмкін десем, маған сөйлемеші деді. Сосын жарайды деп мен кетіп қалдым. Одан кейін тағы да бір өзі сөйлесуге шақырды да, неге сен Шерханды қорғаштап отырсың дейді. Бұл жерде мен Шерхан қорғасам, Шерханға барып айтушы едім дедім. Олай Расулбекке тиіспе деген сияқты. Мен ештеңе айтқан жоқпын дедім. Өзіңізге келіп айтып отырмын дедім. Содан екеуміз бір-бірімізге сөйлеспейтін болдық, жоламайтын болдық. Және айтып кете салайын, мен Шерханға сезімім жоқ, Расулбекке де жоқ. Осы жерде барлығы біте салсын, жабылсын. Одан кейін бұл нәрсе көтерілмеген қалаймын. Альмира ханым, жақсы, бірақ не үшін Зарина? Сіздер сыртта арағатына салқылап жүрсіздер. Біз Расулбек пен, алдында сіз Альмира ханым айттыңыз ғой, мына жерде отырған кезде Расулбек пен Зарина, бұдан кейін араласпай қойыңыздар деп. Неге шынымен одан кейін сөйлескен де жоқпыз, хабарласпаймыз да, мүлдем бір-бірімізге қарап та жүрген жоқ едік. Кеше сол моментте ғана мен адам ретінде, дос ретінде жаным ашып айттым. Болды, ол нәрсені қабылдай ма, қабылдамай ма өзі біледі деп санадым да. Мен ештеңе күткен жоқпын. Ал сіздің жылауыңыздың себебі не? Сол кезде жыладыңыз ғой сіз. Ер азаматтар сөзге келіспей қалды. Расулбек пен Тима, иә, есімде болса. Мен негізі андай төбелестен қатты қорқам да, ондай болған қаламадым да. И а бірақ кеше Тимур мен Айбек төбелесті ғой мысалы. Ау. Жарайды, енді Зарина жалпы өз пікірін, өз вариантын айта кетті ғой. Мен де айта кетсем, негізі иә, сыртта енді жігіт болғаннан кейін ашуға берілесің ғой енді. Жақсы адамның ашуы шай орамал кепкенше дей ма. Енді ашуға мініп сөйтіп тұрсам, маған келеді де Зарина. Сен Шерханға үндеме дейді да маған. Шерханға қарай сөйлемей ақ қойшы дейді да. Енді бір андай болып көрінді да маған. Жарайды, Заринаға ол нормальный көрінген шығар, бірақ маған бір Шерханды жақтап, менің аузымды жапқысы келген сияқты болып көрінді да. Ол өзін ақтай алатын адам ғой, просто мен сіздің тараптан ештеңе болмақ қойсыншы дедім. Сосын мен айттым, Зарина, сен айтып болдың ғой, енді мен айта салсам, иә, өтініш. Жалпы мен айттым, сен неге маған келіп Шерханды ақтап атсың деген сияқты болып ше. Маған тура солай көрінді. Неге? Лучше Шерханға айтсайшы барып онда дедім. Мен өзім ұстай аламын, маған айтпай ақ қой деген сияқты қылдым. А бірақ тұрды да, не деді, мен сізді уайымдап жатырмын, сондықтан не істегім келмейді дейді да. Сізге айтып тұрмын, Шерханмен сөйлескім келмейді дейді да. Сосын мен айтамын да, Шерхан ортаға шыққан кезде қобалжиды екенсің, мен жігіттермен сөйлескен кезде бір қалай айтсам екен, уайымдайды екенсің. Сонда мен түсінбей қалдым, жалпы Шерханның тарапында ма или менің тарапында ма деген сұрақ туындады да.
Мен барлығына бірдей қарайым, барлығына бірдей жаным ашиды. Кімнің қандай адам екенін білем, сол үшін оған жаман сөз айтып жатса, жаман сөз келіп жатса, мен бәрібір уайымдататын бұл нәрсе. Мен осы жерде ойлаймын да, Мира ханым, Зарина енді жан ашып айтып атыр деп атыр ғой. Кеше Тимур мен Айбек те дауға кеп қалды ғой. Неге соларды жақтамасқа? Всегда мен енді Заринаны всегда қолдайтын едім. Менде қазір мынандай ой болып тұр да. Шерханға сезімі бар шын мәнінде, бірақ көрсеткісі келмейді. Мына жерде еңлік қазір мен сөздерімді растап кетеді. Жоқ, мен растамаймын, негізі басқа нәрсе айтайын деп отқам. Негізінде жоқ, негізінде былай ғой. Жаңа Расул ренжіп жатыр ғой енді. Сен Шерханның тарапына қарай кішкене бір айтып жатсың, Шерханды уайымдап жатсың деген сияқты. Менің ойымша керісінше, ол Расулды уайымдап қалды да, Шерханға сөйлемей қойшы, ашуланып тұр ол. Өзіңе бір зардабы тиіп кетеді деп, наоборот, Расулға қарай істеп жатыр да ол. Менің ойымша Заринаның негізі Шерханға емес, Расулға сезімі бар сияқты. Гүлнұр тыңдайшы, ақыры үш қыз тыңдайшы, не дейді екен? Кеше біз Расулмен қатар отырдық қой. Расул, Зарина кірді, артынан Расул кірді. Расул бір қатты сөйлетті ашуменен Заринаға, енді жаныма жолаушы болма деп. Мен ойлап қалдым бұл екеу. Ойлап қалдым оны екеуі бір жұп екен, таңсықта жүр екен, мен бір апта болмадым ғой. Сөйтіп кейін сұрасам, жоқ, Расулдың өзінің таңсықта жүрген қызы бар. Зарина екеуі мүлдем сөйлеспейді дейді, мен сырт көзге екеуі бір сөйлесіп жүрген құсап көрінді. Енді Бауыржан мырза, осы жерде мен айтып кетейін. Қазір бәрі айтып отыр ғой, Заринаның сезімі Расулда, Расулдікі Заринада, болмас Заринаның Шерханда тема болып отыр ғой. Бірақ менің жеке пікірім бойынша Заринаның бұл жерде Шерханға да Расулға да сезімі жоқ. Бұл қазір қалай сіздерге жеткізсем екен, былай теманы ортаға тастап қойып атыр да, жігіттер ұрсып қалып атқанда Зарина сәл шығып кетіп атыр. Түсіндіңіздер ма? Оны сіздерге қазір былай жеткізейін мен. Теманың бәрін бастап беріп атқан Заринаның өзі. Зачинщик болады ғой былай, бір төбелестің басын бәрі басталатын, бір әңгіменің басын бәрі осы Заринадан шығып отқан сияқты менің көзқарасым. И жігіттерге айта кететінім, жігіттер сендер сәл аулақ жүрсеңдер осыдан. Бауыржан мырза, осы жерде менің пікірім былай болып тұр да. Расул қазір именно Шерхан шыққан кезде осы дүниені қозғап отыр ғой, иә. Неге басқа уақыттарда қозғамады? Меніңше қазір енді бұның үміткері бар болғаннан кейін де былай, может, өзі айтуға да қысылып жүр ма, білмеймін. Бірақ бұл жерде менің көзқарасым Расул Заринаны қызғанып тұрған сияқты да. Шынымен менің ойым солай болып тұр. Бұл жерде қазір ортада қызды типа ана ұнатады деп Заринаның сезімін бұл қызғанып, бұл басқаша түсінген сияқты ғой. Осы жерде айта кетейінші, Альмира ханым, мен де Расулбекті кішкене түсінбей отырмын. Себебі жаңағы Заринаның айтқанына енді қарсы шығып отыр ғой. Сен неге Шерханды жақтап отырсың деген сияқты. Демек Расулбекте бір кішкене Заринаға деген бір ықыласы бар сияқты бұл жерде. Не үшін? Егер Расулбек саған Заринаға бәрібір болатын болса, сен біріншіден мына жерде ренжімейтін едің. Сен неге Шерханды қолдайсың деген сияқты. Ал енді Заринаның бұл жерде Шерханға көңілі бар деген ол дұрыс емес сияқты. Наоборот, Расулбекте сияқты деп ойлаймын. Иә, рахмет баршаңызға. Ортада біз де отыр едік негізі дегендей, ол кісілердің тақырыбын өздері ортаға шыққанда шешіп алады. Осы жақта енді ол Расулбек бекерге қозғаған жоқ қой, сіздің есіміңіз аталып жатыр ғой. Иә, Заринамен енді бізде алдында тақырып болды, сондай бір кездесіп жүрді деген ол алдыңғы жағдай. Одан кейін біз вообще сөйлеспейміз де, даже амандаспаймыз да қазір соңғы уақыттарда. Себебі сәл жақындап кетсең қорқатын болдық та қазір. Қосылды, бүйтті, сөйтті деп. Иә. Жігіттер, мен бірақ түсінбеймін да, қорқатын болдық. Жаңа тема айтып жатыр, Заринаға жақындамаңдар деп. Сонда мен былай түсінемін да, Зарина бір өзі жабысып жүрген сияқты көрінеді да. Мен қорқатын болдық деп. А соңда сіздер бірақ өздеріңіз жазып, өздеріңіз хабарласып, кездесуге шақырып аласыздар. Одан кейін барып Расулбек өзі үміткер болып келіп, өзі Заринаны ұнатып жүреді да, екі ортада Заринаны кінәлі қып шығарасыздар. Болды, жақындап кетпей қояйық, бүйтпей қояйық деген сияқты. Жоқ, біз соңғы рет мен өзім айтқанмын. Иә, пока что үйтіп қатты бір амандасып, сөйлесіп жүрмей ақ қояйық дегендей қыпша, себебі қатысушылар басқаша түсініп қалады. Ертең бұлар тағы да кездесіп жүр, сөйтіп жүр деп ойламасын деген жаман ниетте емес. Жақсы, онда екеулеріңіздің де көздеріңізше айтайық, Зарина Шерхан тақырыбын мүлдем жабамыз. Мүлдем. Иә, жабамыз. Қозғалмайды енді. Иә. Неге сенімсіз күліп айтып отырсыз, Шерхан? Жоқ, жабылсын деп отырмын. Жабылсын, Зарина, иә? Ұнатпайсыздар бір-бірлеріңізді? Дос ретінде де көргілеріңіз келмейді. Альмира ханым, бола ма ол сұрайды қоссам? Енді қанша жерден жігіттер істесе де жаман кім көрінеді бізде? Қыз көрінеді да, сол тема айтып жатқанда қыздыңқы жаман көрініп қалады бұл жерде. Енді мен Расулбекке сұрақ қойғым келіп жатыр да, тікелей да, саған какая разница? Ол Шерханды саған айта ма? И жәлде Гүлнұр ханым айтқанда кіріп алып айқайлайтындай, сен кімсің Заринаға?
Енді мен айта кетейін, Нұрсұлтанға жауап бере салайын. Ол сұрақты маған емес, неге Зарина маған Шерхан туралы айтады? А неге айтпайды? Неге айту керек? Не үшін? Сендер екеуің бір таңсықта жүрсіндер ма? Екеуің бір отношения дасындар ма? Саған қатысушы ретінде қараватырмын деді, Шерхан да айтты. Сөгізде сені ашу туғызатындай. Или сендер сыртта әңгімелесіп отыр, Альмира ханым. Шындыққа келгенде екеуі бір-бірімен әңгімелесіп отыр. Расулбектің эмоциясы Заринаға кәдімгідей тікелей қатты шығып отырса. Бұл қызғаныш па? Не бұл? Мен айта салайыншы, енді осы кезде алдында Альмира ханымыз айттыңыз ғой, екеулерің кішкене алшақтай жүрсеңдер депші. Иә. Жақындады ғой маған. Айтты сөйтіп. Маған шыны керек, менде ой туындады, біз жаңағы Тимурмен или басқа бір жігіттермен арада түсініспеушіліктер болған кезде маған келмейді да. Ал именно Шерханмен арамызда бір пікір талас, бір түсініспеушілік дейді ғой, сондай бір әрекет болған кезде маған келеді да. Оны қалай түсінсек болады? Расулбек, қазақтың қыздарын сыйлайтын жігіт, орамалды қызды ерекше сыйлайтын жігіт. Сен бұл жерде кінәні қазір өзіңе Зарина қартып отырсың ба? Жоқ, менің қай әрекетімде кінә Зарина? Жоқ, саған келді Шерхан қыз, мақұл болды, сен араласпай қойшы, просто өзіміз еркек шешіп аламыз деп әңгіме бітсе болды. Ал сен мынаға кіріп алып, айқайлап екінші мәрте маған жоламай ақ қой деп дауыс көтеріп эмоцияға берді. Жоқ, Нұрсұлтан, сен айырмашылықты түсінсей, мен де бағана сол пікірді айттым. Тима мен Айбек кеше төбелесті. Неге Зарина соларға барып жанашымайды? Неге именно Шерхан шыққан кезде Заринаның жаны үзіліп, көмектескіш болып жылайды? Неге сен сол сүтті түсінші, Расул айтып жатқан? Мен саған сүтті түсіндіріп берейін, жақсылап тұрып. Тиманы тыныштандыратын Аринасы бар. Тыныштандыратын бар ғой. А Зарина мен Расулбек екеуі бір қатыққа танысты ғой, араласты ғой. Тыныштандыратын қымбаты бар. Болды ма? Чувствуешь разницу? Болды ма? Иә. Ал бұл жерде Шерхан мен Расулбекті ойлап қарасаң, екеуі бір бөлек адам емес қой. Қойшы, Нұрсұлтан, қазір құлаққа кірмейтін әңгіме айтып отырсың. Сен сөйгізе Заринаның кінәлі жоқ. Мадина, қара. Тимурдың тынышталатын Аринасы бар. Шерханды тынышталатын қымбат бар деп сен айттың, иә? Русланды тынышталдырады. Расулбек. Расулбекті тынышталдыратын? Өзінің үміткері бар. Өзінің үміткері бар. Үміткері бар ғой. Ал енді сонда Заринаның бар Расулбекке ашуыңды басшы, не қыласың Шерханмен ұрыспай ақ қойсай дегені? Дұрыс емес, Бауыржан мырза. Дұрыс емес болып тұр ма? Дұрыс емес, потому что бұрын таныстықта болған сезімі болды деген әңгіме болған. Расулбектің де жынданатын жөні бар. И Зарина өзіне сөз келеді ғой, ренжиді, неге маған қоса бересіңдер деп. Енді сонда әрекет жасағаннан кейін біз айтамыз ғой, сол көріп тұрған нәрсені. Жоқ, енді Мадина, сіз мынаны неге түсінбейсіз? Расулбекке не үшін ол ашу болып тию керек, егер ол Шерхан туралы айтса? Не үшін? Демек, Расулбектің ішінде де бір сезім бар ғой. Қызғанып тұр да, маған Шерханды айтпасын, не ол сонда? Не үшін? Мысалы, сіз барып қазір Регинаға, Регина, сен Сержанға жоламаш десе, Регина ашылап, неге сен Сержанды айтасың десең, демек Регинаның сезімі бар Сержанға дейтін едік қой, мысалы үшін. Вот, мен де соны жеткізгім келіп тұр ғой. Расулдың сезімі Заринада, Заринаның сезімі Шерханда. Өйткені Альмира ханым бұларша Альмира ханым айтып жүр. Альмира ханым, айта кетейінші, шешер, дұр. Өткенде кіргенде до конца Гүлнұр, до конца айтпадың. Кеше ашуланып екеуі кірген кезде дәл осы жерде мен отырдым. Қасыма жолама деді Расул, а Зарина айтты, екінші кәрі маған звондама деді. Міне, міне, міне мәселе қаққа жатты. Сен Зарина, мен өтірік айтып тұрған жоқ, айттың. Вот міне төбемде не тұр, шаңырағымыз ғой. Дәл сөйтіп айттың сен. Әлия ханым, мен сізге сыйлаймын негізі. Жасыңызды сыйлаймын. Жауап бере саласыз, өтініш. Негізі ондай звондама деген сөз болған жоқ. Қатты әңгіме бұрмаланып жатыр мына жерде. Мен қазір айтып тұрған жоқ. Қызғанат. Анау былай қызғанат. Мынау былай қызғанат. Зарина дәл мына жерде айта саласыз, өтініш, сізді тыңдадық қой. Енді рахмет үлкен. Және бұл жерде Заринаның тарапынан маған звондама деген сөз шыққан жоқ. Маған сөйлеме деді. Маған сөйлеме деді. Мен айттым, маған жақындама дедім, ол маған сөйлеме деді. Болды, сондай ғана болды. Бұл жерде әңгіме бұрмаланып, сөйлеме деген сөз звондама дегенге қалай ауысып кеткенін шыны керек мен түсінбей жатырмын. Yeah, соны бір ауыз түсіндіріп кетсеңіз, иә, қандай бейресми әлеуметтерді қайдан алып атқаныңызды. Жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой, Расулбек, мен жақындап жүрген жоқпын Альмира ханым, сіз айтқаннан кейін біз екеміз мүлдем бір-бірімізге жақындамаймыз дедіңіз, иә? Және де Заринаның өзі келіп жақындады дедіңіз. Демек, қыз баласы келіп өзі жақындады, бірақ сіз осы жерде қыз өзі жақындады, қыз өзі бүйтті деп қыздың абыройын бірінші сіз түсіріп тұрсыз. Өткендегі сөздеріңіз қайда дегенім ғой. Нұрсұлтан немесе Шерхан, сен маған айтып едің ғой, орамалдағы қызды сыйла деп. Міне, ол қайда кетті? Сіз бірден алдыңызда Заринаның абыройын түсіре салдыңыз. Өзі жақындап жүр, өзі бүйтті дегендей. Негізі бұл жерде мен Заринаның абыройын түсіретіндей ешнәрсе істеген жоқпын деп өз басым ойлаймын. Өйткені қараңыздаршы, сонда қыз баланың істеген нәрсесін мен жасырып қалуым керек па? Ол болған нәрсені
айтпай ойсам, ол қалай болады мысалы? Бұл Расулбек енді тотақас тұрады. Бұл Расулбек енді, я, о кездегіні айтсаң мақылда, бірақ дәл қазір сен әдем болар еді, қалай білесің бе айтқаныңда? Мен сол кезде эмоцияға беріліп кеттім. Зарина просто біздің ұрысқанымызды қаламат деп қызды сәл жақтап жіберсең болатын еді. Ал сенің пікірің маған өз жақындады ғой, өзі бірінші келді ғой дегендей болды. Енді мен бірінші келгенін айтқанда тұрған еш нәрсе жоқ қой. Мысалы, неге Шерханға емес, неге маған келіп, маған айтып атыр да Шерхан жақта? Өйткені мен жоқ, қуанша емес. Мен ашуда тұрған адаммын да, шыны керек. Айтады ғой, ашуда тұрған адам шыны керек бір қатты ойланамайтындай жағдайда болады. Негізі онымен барлығы келіседі деп ойлаймын. Жалпы иә, мен аузымдан сондай сөз шықты, маған жақындамай ақ қойшы, маған сөйлемей ақ қойшы деген сияқты. Сондықтан мына жерде әңгімені бұрмалап, сен мынаған сезімің бар, сен бүйткенде бүйтпейтінен ғой, қазақтың қызы хиджаб деген әңгімені қозғап керек емес. Сенің қозғалатын темаң Нұрсұлтан. Кешірім сұрадың ба? Мақұл, ашуың басылды. Сол кезде ашуда екенсің. Рахмет, Нұрсұлтан. Дәл қазір бізде жарнама. Жарнамадан кейін Қымбат пен Шерханның арағатына шалғасама жоқ па? Жарнамадан кейін бірге білеміз. Тұрақты көрермен, жарнамадан оралдық. Енді Қымбат ханым, сізге бір сұрақ болып тұр. Мына жердегі мән-жайды көріп тұрсыз. Енді Шерхан шыққан кезде бір емес, 6-7 кісі сол тақырыпта, сол тақырыптың айналасында әңгіме өте көп болады. Арасында 4 бала, 2 қыз дегендей. Осындай нәрселер сізді сәл бір жаман ойға итермелеуі мүмкін ба? Мысалы, сіз Шерхан туралы күшті ойлап келдіңіз. Шешінген судан тайынбас дейді. Осы жобаға келіп, таныстықты жалғастырай кезінде өрлемеген, таныстықты гүлдендірейік деген ізгі ниетпен келіп отырсыз. Оны мен сенімдімін. Бірақ енді баяғыда Шерхан жоқ деп өзіңіз айттыңыз. Мына жерде мынандай тақырып. Иә, негізі әрине бұндай тақырыптардың бәрі көтеріліп жатқаны маған күшті болып кетіп жатқан жоқпын ол нәрседен. Шерханға деген мен кеше сөйлесіп отқан кезде де айтқам, кішкене енді сенімсіздік бар менің тарапымнан саған деген, ары қарай қалай болатынын мен де білмеймін, сен де білмейсің деген тақырыптар болды. И мына жерде осы нәрсе көтеріліп жатқаннан кейін әрине кішкене дұрыс емес қараймын негізі. Шерхан, енді өзің бірдеңе деп айтып кетсең. Әрине, не ғой, Қымбат, негізі сен қаншалықты қызғаншақсың? Мен негізі өте қызғаншақпын. Қатты. Дұрыс емес, қарап қалған нәрсеге де қызғанамын да, бірақ ол нәрсені айтпаймын. Іштей сақтап қаламын да. Дұрыс емес жерлерін кішкене енді білмеймін. Ұнамай жатқан нәрсе. Осы жерде Шерхан мырза, сізді қорғап кетуге рұқсат па? Бір минут, қызғаныш деп айтып жатып, просто ол ертең кесірі де тиюі мүмкін де, енді ара қатынасқа қызғаныш деген өте бір кесірін тигізетін, ұрыстарды алып келетін нәрсе ғой көп жағдайда ара қатынаста. Сол үшін де айтам, негізі қызғанбай лучше сен менен сұра, сосын барып байыпына келтіріп, мен саған түсіндіріп беретін болам. Шерхан, сол кезде бәрі дұрыс болады. Жақсы, енді өзіңіз ақтап жатсыз ғой алдын ала, бірақ сіздің негізі ғашық болуыңыз бір жанға, немесе бір жанды жақсы көріп кетуіңізге қанша уақыт керек негізінде өзіңіз үшін? Мен оны дәл мынанша уақыт деп айта алмаймын. Себебі ол өзі келеді да, өзің байқамай қаласың қалай келгенін, қалай болып жатқанын өзіңді түсінбей, кейде ол адамды алыстап бара жатқан кезде сағынып, ол өзі солай білінетін нәрсе де махаббат. Ал қазір не болып жатыр сізде? Қымбатқа деген ба? Білмеймін ғой енді жалпы. Қымбатқа енді кәдімгідей сөйлес, бізге уақыт керек қой. Жаңа жарнамада мен бір екі сөз естіп қалдым да, жай. Айтсаңшы қандай? Қымбатқа қатысты ма? Иә. Айтсаңшы. Мен ғашық болып бара жатырмын дедіңіз. Айта беріп, Шерхан. Жоқ, мен просто ғашық болуға қорқып қалғам. Негізі шынымды айтайын, ғашық болуға қорқып қалғам. Одан кейін бірден үйтіп өзімді баспен кіруге не істеймін да, тоқтатам да өзімше, тоқта. Болмайды, Шерхан, асықпа деген сияқты, сондай нәрселер ұстап тұр. Сол үшін де солай айтқанмын ғой негізі. Мен оны бір андай бір бөлісу сыр деп шығарып атсам не ол? Ой, сыр емес, мына жақта бірнеше қатысушылар тұрдық. Сол кезде айтылды ғой, мына Айбек тұрды менің жанымда, иә? Иә, енді сырды жеке айтпай ма? Шай ішіп. Шынымен де кешеде мен де жандарында болдым ғой, енді сырт көз сынышы дейді ғой. Кішкене Шерхан анау алдыңғы ара қатынасқа енді кішкене енді үйленуге дейін барғаннан кейін сондай жағдайға апарды ғой. Бірақ сонда да мен Шерханның бай көздерінен, өзінің ұстауынан Қымбатқа деген кішкене болсын қызығушылықты байқап жатырмын. Шынымен де, иә.
Жане өзімнің де бір кеңесім сияқты айтатын едім, негізі екеу сырт көзге өте қатты жарасады. Сол үшін де ғашық болсаң да, ұнатсаң да тырысып көргеніңді қалаймын деп айтқан. Екеуіңіз қоса кетейін бе? Екеуіңіз сансықта жүрген қыздарыңызбен барып тамақтанғаныңыз маған өтіп тұр негізі. Жақсы дос бола ма екенсіздер? Жоқ, мындай нәрседе адамды ол кезде мен Айбекпен мүлдем араласпайтын едім ғой. Вообще бітіп араласып, қандай адам екен деген былай жақсы білмейтінмін де. Адамды кейін уақыт өте келе ол өткен өмірді ұмытып, қалдырып, негізі өкпе реніш бір определенный бір нәрсеге қадалып қалып өмір сүруге болмайды ғой, бәрін жіберу керек деп ойлаймын. Альмира ханым, айтып жіберіңізші, пожалуйста. Айбек жақсы жігіт, сөйлесіп жүр кеттік бірге. Сен үміткерің, жұбың бар, қызың бар деген сияқты болды, ода тұрған еш нәрсе. Альмира ханым, кешірсіз, мен айтып жіберіңізші. Қымбат айтып отыр ғой, кеше кездескенде мен суықтық сездім деп. Шыны керек, ребята, бір жеті бұрын, бір жеттен аз мына жерде отырды Шерхан. Бақбота, мен сені жақсы көремін, жақсы көремін. Бір жетінің ішінде сезім кетіп қалады деп ойлайсыңдар ма? Ондай болмайды. Мен сіздің жаңа Шерхан мен Ақботаны әңгімесін естіп қалдым. Шерхан айтатын көрінеді Ақботаға бі деп. Сен маған бақыт тілеп отырсың деп айтатын көрінеді. Нету никакой чувства к ней. Мынаны жақсы көреді ғой әлі. Енді Регина, қара, бұл дұрыс қой. Енді бұл кісілер үйленуге дейін бар. Енді сөзді түсінсеңіздерші. Енді бір аптадан кейін үйленуге барған жұбын қалай ұмытып кетеді? Бір жұма ғана болды. Мен сол айтып отырмын ғой, ұмытқан жоқ, әлі Ақботаны жақсы көреді. Бір жерде осы жерде қараңыздар да, құрмет қатысушылар, айналайындар, бір қарап жүріңдерші маған. Бір қарап жүріңдерші, бір қарап жүріңдерші. Адам баласы да, Бауыржан мырза да, мысал ретінде келтіріп берейінші, мен Алманы ол ұнатпайтын болса, окружение сен Алманы жақсы көресің, жақсы көресің, жақсы көресің дей берсе, ол жақсы көріп кетеді уақыттың еншісінде да. Сол себепті бұл ұмытуға тырысып, жаңа ара қатынасқа дайындалып жатыр да, и сендер келесің, тықпаштай берсе, тықпаштай берсе, одан кейін барып не істейді бұл енді? Шерхан айтыңдаршы. Тықпаңдар, болды. Үзілді кезінде айтты ма, айтылды, болды. Ары қарай мына Бауыржан мырза кеше ара қатынасқа қосылуға тілекші болып отырмындар. Ау гүлдер. Бауыржан мырза кеше мынандай сөз болды да, Ақбота ана жерде отыр, Шерханның наветінде отыр. Бүйтіп қайта-қайта осы қымбат келді. Үміткер болып кетті, шығарып салып, сөйтіп отырды да Шерхан. Ақбота мен үшін өмірге келгендей ма? Деп қайта-қайта сұрақ қоя береді да. Иә, сен үшін келгендей өмірге мен үшін туылған сияқты Ақбота деп қайта-қайта сезімін білдіре берді, білдіре берді. Енді білмеймін қасына жерде қымбатына болып отыр, ғашық болып қалдым дегенге ешқандай сеніп отырған жоқпын. Мен айтып кетейінші, Шерхан өтінші мына жерде. Ау қымбат. Білмеймін, Шерхан тарапына мен негізі жаңада айтып отырмын ғой. Ақботаға деген сезімдері әлі бар. Мен негізі бір аптада расында үйтіп өшіп қалады деп ойламаймын да. Енді бірақ мен өзімнің опытымнан айта аламын да, кішкене алдыға қарай егер ұмтылатын болсаң, жұмыс жасалатын болса отношенияда, ондай жақсы нәтижеге жетуге болады деп ойлаймын. Бірақ мына жерде Шерханның айтып отқанын, істеп отқанын мен мүлде түсініп отқан жоқпын. Өйткені кеше разговордың өзінде де жоқ болды, ондай нәрсе болмайды, ешқашан ондай нәрсе болмайды деген әңгімені айтып алып, білмеймін. Иә. Бұл тәнді керемет орама Ақботадан Шерханға. Басына Ақбота түсінбей қалды. Жандос. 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 Өзім шошып кеттім ғой. Саламатшылық баршаңызға. Қандайсыздар, қырғыз елі? Дәл қазір қолымда қырғыз асханасының томолоқ нан, яғни біздің тілде орама наны. Негізі үстімдегі киімге қарасаңыздар да, қырғыз қазақ бір туған деп бекер айтпаған. Киімдерімізде, асханамызда барлығы ұқсас екен. Және де енді дәл осы сәтте айтқым келіп тұр, осы қанша күн болды? 4 күн, иә? Әр ұлттың киімін неге киіп жатсың Ақбота деді. Кеше өздеріңіз білесіздер, республика күні өтті. Біз Қазақстан егемен және де көп ұлтты мемлекеттердің бірі болғандықтан көрші мемлекет, өзіміздің қандастарымыз тағы да көп мемлекеттерге арнайы осылай киініп жүрмін. Жарайсыз Ақбота. Бұл ораманан қатысушыларға емес, Сұлтанбет пен және жүргізушілерімізге. Таласпаңыздар. Сұлтанбет және Қуанышқа дегенде айтты, иә, жарайды. Маған бермей қой, ақыры. Бұл дәрімізге жетпейтін сияқты. Жаңа енді қатысушылар айтып жатыр ғой, Ақботаның артында отырып, Ақбота мен үшін туылғандай ма деп айтты деген нәрсе ол. Бір енді жоқ. Мен былай айттым да, мен Ақбота үшін туылғанмын деп айтқан жоқпын. Ақбота мүмкін мен үшін туылған шығар. Мен айта салайыншы енді. Солайынан келтіріп айттым. Шерхан, былай да енді құрметті қатысушылар, бұл жерде Ақбота мен Шерханды қозғамасаңыздар болады. Ақбота мен жеке сөйлескенде Бауыржан мырза өте өзіне жақын адаммен ант етті да, мен Шерханмен қосылмаймын деп Ақбота маған өзі айтты. Жақын адаммен ант етті да. Так что Шерхан, сен тем более бүгін екінші кольцосын беріпті. Екінші сақинасын Шерханға беріп мә.
Стингин нерсени стингин. Нурсултан мен саған сұрақ қойшы, сен кімсің? Әркімнің ара қатынасын ант сұрайтындай. Мен саған осы сұрақ қояйыншы. Ақботаның ағасы кімсің? Ағасы? Какой ещё аға? Менмен ара қатынаста жүргенде бір рет хабарласып қал жағдайын сұрадың ба? Өзінен сұрадым. Қандай аға саған? Немнеге айқайлап отырсың? Немнеге айқайлап отырсың? Жоқ, сен кімсің? Біреудің ара қатынасынан ант сұрайтындай қосылып-қосылмайтын. Мен өзі айттым, мен сұраған жоқпын. Шерхан? А, Нұрсұлтан, Нұрсұлтан, кешті саған ант берейінші. Мен Шерханмен қосылмаймын, ант етем Нұрсұлтан деді. Ант етем, қосылмаймын деп айттым. Мен неге жылап отырсың? Жынданып отырсың? Жоқ, мен түсінбестікті шешкім келіп отыр. Неге? Түсінбестік емес, бұл жерде барлығы айдан анық болып тұр. Сен жынданып отырсың да бұл жерде? Иә, ашуланып отырмын ғой енді. Шерхан, сен негізі өзің түсініп отырсың ба? Иә. Дәл бүгін сөздеріңіз шатасып жатыр. Не, қымбатқа басқа бірдеңені айттыңыз, қымбат туралы бізге басқа айттыңыз да, одан мына жақтан ақбота туралы әңгіме шықса, оған басқаша ашуланып жатсыз. Не үшін? Ақбота шыққанына ашуланған жоқ, мен Нұрсұлтанның айтқан сөзіне айтып отырмын да. Жоқ, ақбота туралы әңгіме шыққанына деймін, Расулбек. Негізі мына жерде кеше мен айтып едім ғой енді, жаңа қыздан қызға секіру деген әңгіменіші. Сол кезде енді кәдімгідей наразылық болды да менің тарапыма біразшы. Енді жаңағы мен үшін туылғансың деген сөз, Шерхан, сенің ойыңша қыздан қызға секіру деп өзің ойламайсың ба негізі? Қыздан қызға секіру деп, мысалға да басқа қызбен мен қайтадан қазір сөйлесіп кетсем, мүмкін солай айтуға болады, ол менің бұрынғы қызым ғой, дұрыс па? Yeah, мен еще оған қарай қайтадан жұп болайықшы, қосылайықшы деп айтып атқан жоқпын, мен просто айтып жатқаным мүмкін деп қатысушыларға айттым да, жанында Гүлнұр ханымға. Мүмкін ақбота. Бірақ Шерхан, сен айтпауың керек қой, мына жерде ақботаға бүйтіп бір қармағын лақтырып, қайтадан тартып алып, лақтырып, тартып алып сөйтіп жатсың да. Бірақ қасымда әп-әдемі үміткерің отыр да сеніңші, негізі Шерхан. Альмира ханым. Алло. Жалпы мен айтқым келіп тұр да енді. Мен осы жерде отқан қатысушымын, иә. Менде ара қатынас жоқ, таныстық жоқ, жұп емеспін. Кеше енді мен айтып жатырмын ғой өзіңізге, үміткер шақырып өзіме не істесем бола ма деп. Сен не үшін үміткер қабылдайсың, қабылдамайсың дейді да Шерхан. Осы кезде қазір басын ашып алайық, ертең қымбат та бұрынғы мен сияқты мына жерде отбасым деп жатырмын да, саған сенбей, маған сенбей, ол қыздың да сезімімен ойнамағанымыз дұрыс. Мен қазір айтқым келіп тұр, екінші кольцосында қайтардым қымбат, басы түбегейлі бос, енді жігітті өзің тәрбиелеп аларсың, білмеймін ары қарай. Сен мені тәрбиелеп аласың дейді де, ақбота, сен тәрбиесіз деген келіп тұр ма? Жоқ, өзіңе кішкене қаратып деген шығар. Қаратып деген нәрсе мен тәрбие деген нәрсе екі бөлек нәрсе. Және ақбота, шатасып кеттің ба? Иә. Не болды сонша? Жоқ, сен мені тәрбиеме тиіспе. Сен де мен мына жерде тәрбиеме тиіскен едің ғой талай. Ол кезде сен сол нәрсеге жеткіздің. Сен де қасиет жеткізіп тұрсың да. Сол сияқты ғой енді. Мен сөйлеп жатырмын, әңгімемді бұзып жібердің ғой. Енді сол қымбат айтқым келіп отқаны, ешқандай күдік ұстамай қойсаң болады, мен жақтан отказ, ол жақтан да отказ, солай. Және де мен өз үміткерімді күтем, тағы да бүйтіп камераға көрсетіп қойшы өзімнің бар екенімді жалпы. Келсеңіздер болады, ұлтқа қарамаймын, мұсылман болса болды. Альмира ханым, мен айтып кетсем бола ма? Ән айту керек емес па әйтеуір? Жоқ, мысалы Шерхан кішкене ән айтатын еді ғой дегенім ғой енді соған қарап. Нақты ондай талап жоқ, иә? Бұйырғаны. Ау? Бұйырғаны. Бұйырғаны, иә, нақты талап жоқ, жақсы. Ақбота үміткер күтеді. Анара бірден айтып жіберді. Шерхан, не болды? Маған ала көзбен қарап отырсыз. Жоқ, мен түсініп тұрмын да, Ақботаны біз жібердік қой, енді өздеріңіз қайтадан қосып жатсыздар да ол нәрсені. Ойбай. Өзің біреуге айтады екенсің, ақбота мен үшін туылғандай. Мына жақта жаңа жарнама уақытысында келіп, қымбатқа ғашық болып қалған сияқтымын деп жүрсің. Одан тұрдың да Заринаны я өзгеге, я өзіңе қимай жүрсің. Рас қой енді. Сіздер ше? Анандай. Өзің жүріп кетейін десең, оған қимайсың, біреу жүріп кетейін десе, саған ол қарамайды деп оның алдын жабасың. Қымбатты да дәл қазір Расулбек әп-әдемі үміткер келіп тұреді десе, жоқ сендер деп бұлай не айтарын білмей сасып қалды да, ал ақбота үміткер күтем деп еді, маған ала көзбен қарап, не үшін ол үміткер күтем деп айтты дегендей. Мен бүйтіп айтқым келеді да, әзілдеп айтқан нәрсені де кейде шын қабылдап қалып жатады ғой. Біз ортада ана жерде отырған кезде қай қатысушы не айтпай жатыр, негізі ше, шығаратын нәрсе болады, шығармайтын нәрсе болады ғой. Кішкене әзілді түсіне білейік та, сөзбен айтқан кезде ше. Мысалы мен ақбота мен үшін туылғандай ғой деген сияқты, ол әзіл да. Ыңғайсыз екен, мен де отырып басқа жігіт мен үшін туылған, әзіл ма, күлеміз ба сол кезде?
Мысалы, Арина отырып, Нұрболат бір мен үшін туылғандай десе, күлем ауған, Тимур оған күлкісі келмейтін сияқты менің ойымша. Мен отырған кезде білмеймін енді. Жоқ, қымбат қазір не ойлау керек? Қымбат қайта мен қатысушы болғаннан кейін, сізді бұрыннан танитын болғаннан кейін, сізді кішкене жақсы жағынан түсінуге тырысып отыр. Егер қымбаттың орнында басқа ару болған кезде, баяғыда Шерхан кішкене ойыңды жиыстырып ал, бір апта демалысқа шығып келесің бе, түлкі басқа барып кішкене сүт ішіп, айран ішіп келесің бе деп айтар меді деп ойлаймын да. Сол айтпады ғой енді. Не ғой? Қымбат себебі мен түсінеді деп ойлаймын. Себебі ой, қымбат түсінеді ғой. Өзі де енді бір ай бұрын тоқтатты деді ғой, ара қатынаста болды шынайы ше. Бірақ енді осылай-осылай бір-бірімізді түсініп кетеміз деп ойлаймын. Жақсы. Таныстық жалғаса ма? Таныстық әрине жалғасады. Әрине жалғасады. Қымбат келгеніңізге рахмет. Барынша сеніңіз біздің жігітке енді білмеймін. Шерхан мүмкін қалжыңдап жүрген шығар жаңағыдай. Қалжың деп түсіне тұрайық уақытша. Бұдан кейін қалжың өтпейді. Иә, шығарып салып келесіз. Болса рұқсат болса. Я, шымылдық міндетті түрде жабылады, бірақ біз қалай айтсам екен. Жалпы біздің маусымда өте мықты қатысушылар көп болды, я, шынымен де, бірақ соның бірі бірегейі эфир сыртында да мысалай, әттегенай, осы жерде біздің қатысушылар былай айту керек пе еді, ара қатынасы мүмкін былай құру керек пе екен, қыз баласы өзі мүмкін былай ұстау керек пе екен дегендей бір ойлары жүреді ғой әр қатысушының, я, сіздерде мысалы бұрын қатысушылар өздеріңіз, әй, әттегенай, осы жерде өстіп айту керек еді деп жүрген ойларыңыз болды, және де мен ойлаймын, қазіргі таңда біздің жаңа қатысушыларымыз кішкене эфирге үйренсе алмай жүрген сияқты, сол себепті біз сарапшы тағайындап жатырмыз. Ескі қатысушылардың ішінен бізге сарапшылар келіп отырады. Демек, сіздердің пікірлеріңізге қосылуы мүмкін, сіздерге пікір айтуы мүмкін, бірақ олардың ара қатынасын біз талқыламаймыз, тек қана ол кісілермен бірге сіздердің ара қатынастарыңыз талқылаймыз. Түсінікті ғой, оны бір сен неге маған бұлай айттың деп ренжімеңіздер, жай ғана ол өзін айтады. Кәдімгі мысалы сіздерге пікір жазылады ғой, сол сияқты, бірақ тек қана осы жақта отырып өзінің сарапшы ретінде әңгімесін айтады пікірін. Бүгін келетін сарапшыны ортаға шақырайық, қарсы алайық, кім екен? Келіңіз. Айдана, микрофон ұста, жайғасыңыз. Қалыңыз қалай, Айдана? Сәлеметсіздер ме, Альмира ханым, Бауыржан Мырза, құрметті қосылайық жобасының қатысушылары, Сұлтан бен. Қал жағдайым жақсы. Шақыртуларыңыз үшін үлкен рахмет. Бүгін енді сіздердің араларыңызға қосылайын деп жатырмын. Көреміз енді. Енді негізі Айдананың жұбы бар, Данияр есімді, өздеріңіздің жақсы көретін ұлдарыңыз. Енді негізі бірге келеме деп ойлағам, жұп ретінде ақыл айтама жұптар. Енді жұптарға жұптар кішкене кеңес берсе, кішкене өтімдірек болама дегенім ғой, бізден көрі. Сол Айдана келгеніңізге қуаныштымыз, рахмет. Енді бір шақырғанда келіп, осылай уақытыңызды бөліп келіп жатқаныңызға, жалпы жағдайыңыз қалай, немен айналысып жатырсыздар? Барлығы жақсы. Данияр екеумізде де барлығы жақсы. Қазір енді Данияр жаңадан іс бастап жатыр, шүкір. Алғашқы қадамдарымызды жасап жатыр. Сол тұста мен өз көмегімді көрсетудемін. Енді жұп болып келік десек, бұл жерде жұптар да жоқ қой, Альмира ханым. Бар ғой. Аз ғой, аз. Аз, иә. Өте аз, иә. Просто егер де есіме түсіретін болсам, біздің кезімізде, даже жобаның басталған кезінде жұптар саны көбірек болатын. Енді бізде қазір 50 күнде 2 жұп жақсы ма? Я байқадым, бір-бірімен ауысып отыра береді екен, да? Кішкене со жағы. Жоқ, ауысқан іштеңе жоқ. Мысалы, Айбекті, жоқ, енді білмеген шығар, енді бір өзінде бір бәрін көріп отырып қалған шығар. Айбектің үміткері сырттан келіп, қазір екеуі жоп бұйырды. Я, Тимур мен Арина біздің алғашқы жұбымыз. Алғашқы жұбымыз жобадағы. Я, жоқ, Тимур мен Аринаны көрдім, өте керемет жұп, бірақ та ол жақта айырылыстар болды ғой. Айбек мен негізі Ақботадан көп үміт күткен едім кезінде, но және де сіздің Ләззат ханымның үміткері сырттан келді, Нұрлыбек деген мұны. Үшеу екен ғой біздің, шүкір. Шүкір, иә. Күшті. Сол енді сіздерде тойға қарай бұйырса жаңалықтар бар ғой, иә, Данияр екеуіңізде? Иә, жаңалықтар бар. Алла қаласа енді оны енді ер азамат болып келген кезде тағы да бір қонақ болып келе жатармыз ғой. Өзі айтар, негізі қазір жұмыс жағын реттеп алсақ деген ой бізде. Жақсы.
Енді біздің бағдарламаны көріп жүрсіз. Әр қатысушыға бір өзіндік пікіріңіз бар ма? Мысалы, бір осы қатысушылардың пікірі менің ойымнан шығып жүр. Енді қатысушы болдыңыз жоқ емес, бір емес, бірнеше маусым, екі маусым, я қатарынан. Енді қалай айтсам болады, енді әр адамның өзіндік рөлі болады ғой. Ақбота отыр, мен айтшы. Ақбота, конечно, сен айтпағанда кімді айтамыз? Уже қаншама жылдар бойы отырсың, барлығын білесің. Бүгін жоқ, нет, молодец, Альмира ханым, қаншама күн бойы көріп жүрмін ғой. Жаңа образды, әдемі көйлектерін киіп, өте күшті, Ақбота, жарайсың. Саған тек қана бақыт тілеймін. Так. Сержанды айтшы, сержанды. Сержан, я осы сезонның мачо, мучачосы, енді сержан не болса да, басынан бастап көріп жатырмыз ғой, тәжім. Қалайсың? Қазір кіменсің? Қа, үміткері бар, қазір. Үміткері бар, я, жақсы. Қазір кіменсің деген жо. Үміткері бар, шықай кеуі бар. Жоқ, күшті үміткері болсаң. Регина мен жақсы болайын деп қалтырақ болмай қалды. Регина мен Сержан үміт күткен жоқ бедің? Көретін, инстаграм жәйсінде бәрі өзде сұрт көзге өте әдемі көрінді. Мадина мен ше, Сержан? Мадина мен Сержан, Мадинаның басында, енді қалай айтсам болады, сезімі прям өте қатты көрінді да, негізі қыздың сезімін ер азамат бағалау керек деп ойлаймын. Потому что көп жағдайда ер азамат өстіп жүреді да, содан кейін қыз баласының сезімін ойнайды, а содан кейін дәл сондай қыз, дәл сондай сезіммен, дәл сондай махаббатпен табылмай қалатын сәттерде. Джулия мен ше, Джулия мен. Джулия енді астаналық қой да? Да, моя землячка, поэтому бәрі әрдайым қолдау көрсетемін. Я бүгін Джулияға мен жақсы пікірлер айтамын деп қойсаңызшы. Айдана жақсы көреді, Найман десе, ой, орнынан атып тұрады. Шығыс десе, қызылорда десе. Я құрметті көрермен, бізде жарнама, жарнамадан кейін Айдананың пікірлері және де жаңа үміткер кімді таңдады, барлығын жарнамадан кейін бірге көреміз. Көрермен жарнамадан оралдық. Бүгін бізде қонақта Айдана қыздарыңыз, қош келдіңіздер. Және де жұбына жалынды сәлем бұйыртса, тағы да бірге келетін боласыздар. Енді былай жасайық Даниярға. Енді жаңа қай жерге тоқтады әңгіме? Бізде үш жұп бар деп мақтанып жатқан жеріме да. Соны біліп жүр просто. Все, хорошо енді. Қазір енді бірге отырғаннан кейін таныса жатармыз. Енді қатысушыларға біртіндеп өзің ойыңды айта кетерсің енді, ақырындап танып дегендей. Я Сержан. Айдана, қош келдің. Қош көрдік. Өте қуаныштымын көргеніме. Данияр жақсы деп ойлаймын негізінде. Стористарын көріп болам. Бір жайнап жүр Даниярда. Сен де құлпыр кетіпсің өте. Рахмет. Альмира ханым не ма? Қанша күн отырады негізінде шамамен? Қатты маңызды ма? Сон бірің неге баратыр. Көреміз енді. Көреміз. Қанша күн отырғанымды қалап тұрсың? Қазір бір сағатта ең кеткенін қалай. Не айтқым келіп отыр, просто Айдана негізі өте объективно судить етеді да, негізі по ситуация негізінде. Сондықтан қатысушыларға айтарым, байқаңдар. Байқаңдар. Жоқ, Айдананың көзқарасы өте жақсы, маған да ұнайды. Мен объективті судить етемін, сондықтан бұл жерде ешқандай да бір жаман айту, даттау, жақтау деген нәрсе жоқ. Жай ғана ситуация бойынша сол. Жақсы, Айдана, қош келдіңіз, жайғасыңыз. Я, Шерхан? Енді Айдана, қош келдіңіз. Айдана енді бізге кәдімгідей жылы көрінетін қатысушы ғой. Әрине. Бүйтіп қарап отырғанда Айданалар көтеріліп барады, біз әлі отырғанда жақта дейді ғой. Қашанға дейін отырамыз, Құдай ай. Айдана, өзің алдыңғы жылы айтушы едің ғой. Бізде 3-ші сезон, 3-ші маусым маған ыстық депші. Сол сияқты сенде қанша қырылсақ та маған қазір ыстық көрініп отсын. Қош келдің. Рахмет. Енді санаса жатармыз пікірлерімізбен. Иә. Жайғасыңыз, Айдана.